Елімізде крыша рейдерлік деген атымен болмау керек. Егер бизнес адал жұмыс істесе, креативті ойларға бай болса, онда оған жан-жақты қолдау көрсету қажет. Сала өкілдерімен өткен кездесуде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осылай деп құқық қорғау органдарына ескерту жасады. Әрине, бас прокуратура алаяқтардың, аферистердің көзін құртуы қажет. Алайда асыра сілтеп, жазықсыз жандардың жапа шекпеуінде қадағалауы да міндет. Тоқаев әкімдердің де бизнеспен қарым-қатынасын бақылауда ұстамақ. Сондай-ақ кәсіпкерлерге жер телімін беруді жеңілдетуді тапсырды. Оған қатысты автоматты жүйе жыл соңына дейін қосылу керек. Правоохранительные органы должны направить усилия. Құқық қорғау органдары бірінші кезекте алаяқтық қаржыны жылыстату, заңсыз ақша табу, қаржы пирамидаларын құру әрекеттерін әшкерелеуі тиіс. Ал құқық қорғау органдары тарапынан жасалған әрбір рейдерлік әрекет немесе негізсіз қысым жасау дерегі бас прокурордың жеке бақылауында болуға тиіс. Осындай істер соңына дейін жеткізілуі керек. Бұл жерде ешқандай корпоративтік ымыраға жол берілмеуі тіпті сөз болмауы қажет. Сондай-ақ жиында президент әділ таза экономика құру саясатын жалғастыратынын айтты, яғни жайлы орын мен қызметтерді үлестіруге жол бермейтінін ескертті. Негізі бизнестің өзекті мәселелері жыл басында талқыланды. Араға 4 ай салып, президент кәсіпкерлер мен орган басшыларын қайта жинады. Бұл дәстүр жалғасатынына уәде берді.